Қазір оңтүстік Корея медицина саласы бойынша әлем елдерінің алдыңғы қатарында тұр. Сондықтан өзге мемлекеттерден дәрігерлер тәжірибе алмасу үшін көп барады. Алматылық уролог дәрігерлер Пусан қаласындағы ірі медициналық орталықта жаңа емдеу әдістерімен танысып, роботтық хирургия бойынша білімдерін толықтырып жатыр. Бүгінде Пусан ұлттық университеті ауруханасы толықтай робототехникамен қамтамасыз етілген. Сондай-ақ бүгінде ерлер арасында кең таралған түрлі ауруларды ешқандай операция жасамай-ақ роботтың көмегімен емдейміз дейді кореялық мамандар. Қазір ерлер арасында қуғалды безімен бүйрек аурулары белең алған, тіпті бұл дерттер асқынғанда емдеу қиындай түседі. Сондықтан аталған аурулардың алдын алу өте маңызды. Жалпы бұндай ауруларды лапароскопия негізінде немесе кесу арқылы емдеуге болады. Алайда қазір Кореяда кесу емдеудің ескі әрі қауіпті түрі болып саналады. Сондықтан роботтық хирургияны қолданамыз. Ал бұл әдіс жаңа болғандықтан оны үйрену қажет деп ойлаймын.